балқаш қаласындағы ертөстік балабақшасында жаға татар жағдай орын алды мекеме қызметкері балаларға қол жұмсап әлімжетті көрсеткен күтушінің оғаш қылығы ғаламтор желісіне тарап төлгерді тәрбие аламын деп барып қорлық көрген балғындар турасында әлеуметтік желідегі видео анонимді түрде жүктелген бес жасар баланың анасының айтуынша желтоқсанның бесі күні баласы құлағының ауыратыны жайлы шағым түсірген сол себепті анасы бейнебақылау камерасын көрсетуді талап еткен көрінеді нәтижесінде былықтың бетін ашқан күтуші балаларды кесемен басынан қолынан және арқасынан ұрған тіпті түрлі соққылардың кесірінен белден төмен жерге зақым келген тіпті үстіне шығып алып мазақ қылған аяғын басып қолдарын пышақпен ұрып шаштарын жұлған сүйреткен одан қала берді тіпті әжетханадан да жылап шыққан жерлері бар астыңғы жақ сүйегін ұстап жөтелге тұншыққанға ұқсайды оның үстіне мекемеде ешқандай тазалық сақталмайтын көрінеді себебі үстел сүрткен сүлгімен балалардың беті қолын құрғатады ата аналар тек күтушіні ғана емес сонымен қатар тәрбиеші мен мұғалімдерді де айыптап отыр оған қоса түзету тобындағы балалармен ешқандай сабақ жүргізілмейтін көрінеді аталған дерек бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің жүз оныншы яғни қинау бабына сәйкес қылмыстық іс тергелуде тергеу органдарымен соңғы жарты жылдағы бейнежазбалар тар... Тәркілені алынды қазіргі уақытта тиісті сараптамалар тағайындалды қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады жиырма екінші 90 күні зардап шеккен баланың анасы арыз жазған екен облыстық білім басқармасының айтуынша шағым түскен бетте тексер жұмыстары жүргізілген салдарынан ертөстік балабақшасының директорына қатаң сөгіс жарияланып тәрбиешінің көмекшісін жұмыстан шығарды бұл іс жөнінде қандай да бір түсініктеме тек тергеу амалдары аяқталған соң берілетін болды айта кету керек қызметтен аластатылған күтуші 4 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін ақсәуле қызы ирина Нинашева, данил заславский 5 шарна.